Алматы арнасы жаңалықтар қызметінде WhatsApp нөмірі бар екенін естеріңізге салайын. WhatsApp мессенджерінің нөмірі экранда көрсетулі. Жеткізер хабарыңыз болса, тікелей бізге жолдай аласыз. Жалғастырамыз. Алматыда сапасыз асфальт төсеген мердігер компаниялар лицензиясынан қағылмақ. Қала басшысының орынбасары Ерлан Әукенов мұны қадап айтты. Жаз келе шаһарда жол жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Абай даңғылы мен Розыбакиев көшесіндегі мына шұңқыр салғырт жұмыстың салдары. Анықталғаны былтыр төңіректегі шағын кафе иесі кәріз құбырларын жүргізбек болып жеке компания қызметкерлерін жалдаған. Олар тапсырылған істі немкетті атқарыпты. Когда восстановится? Срок какой? В ближайшие дни мы сейчас подрядчика собираем. Срок, ну я так думаю, что вот неделя это максимум. Я вас уверяю, вот с завтрашнему дню, к обеду, я сюда, мы приезжаем с делегацией. Завтра до обеда вы полностью заканчиваете. Если не заканчиваете, газ здесь тогда находится. Протокольно оформляй на лишение лицензии. Былтыр біз подрядчик терді алып, осы жұмыс жасатқанбыз. Мына кафе-серге, мына қалалық орталық трубаға канализация өткізгенбіз. Енді биыл мына көріп тұрсыздар, мына кішкене асфальт ойылып орнына түсіп кетті. Жылжып сол енді подрядчиктерді қазір іздеудеміз. Бір екі үш күнде осы жұмысты аяқтап орнына қалпына келтіреміз деп уәде беріп отырмыз. Әуелде айтқанымыздай, өз істеріне немқұрайлы қараған мердігер компания басшыларына қатаң түрде шара қолданылады. Жуырда қала басшылығы арнайы тексеру ұйымдастырып, жолды жөнді жаммаған мекемелерді анықтауға кіріседі.